Саламатсыздар ма? Эфирде Агросектор, студияда Нурбол Манап. Бүгінгі хабарда біз ауыл шаруашылығын дамыту жөнінен еліміздің әлемдегі орнын анықтап көрмекпіз. Халықты азық-түлікпен, жеңіл және тамақ өнеркәсібін шикізатпен қамтамасыз ету ауыл шаруашылығының басты міндеті. Енді осы мәселені әлемдік масштабта қарастырсақ. Мәселен, дамыған елдерде тауарлы ауыл шаруашылығы басымдыққа ие. Өндірістің бұл түрін қарқынды дамытудың сыры биотехнология мен селекция әдістерін тиімді қолдана білуде жатыр. Агросекторды дамыту, заманауи тәсілдерді қолдану жағынан Қазақстан нешінші орында тұр? Әлемдік өндірушілер арасында көшбасшылық орынға ие болу үшін қандай проблемаларды шешуге тура келеді? Бұл сауалдарға бағдарлама барысында нақты жауап іздеп көруге тырысамыз. Отандық ауыл шаруашылығының дәстүрлі саласы мал шаруашылығы. Егер бұл секторды жеке алып қарастыратын болсақ, онда бордақылау базасы мен жайылым жерлеріне ерекше назар аударуға тура келеді. Нақтырақ айтқанда, олардың қазіргі жағдайына баса көңіл бөлген жөн. Өткен жылы жер кодексіне байланысты қандай дау-дамай болғанын бәріміз жақсы білеміз. Жыл басында парламент мәжілісі жайылымдар туралы заң жобасына толықтырулар енгізді. Осыған орай еліміздің жайылымдық әлеуетін сақтау мәселесі өзекті болып тұр. Әлемдік ресурстар институтының мәліметіне сенсек, елімізде 188 миллион гектар жайылымдық жер бар. Оның 26%, яғни 27 миллион гектары тозған жерлер. Жайылымдардың тозғандығын анықтау үшін қандай әдістер қолданылады? Ол жөнінде келесі материалда. Еліміздегі жайылым жерлердің өте кеңдігін есепке алсақ, мал шаруашылығының әлеуеті зор. Бірақ өкінішке орай жерді дұрыс пайдаланбағандықтан біраз аумаққа тозып кету қаупі төніп тұр. Ғалымдардың пайымынша байлықты ысырап қалмай өзімізге байланысты. Отандық сарапшылар мен ақштың шабындық жер иеленушілері мал шаруашылығындағы маңызды мәселе жайылымдық жер тақырыбын қозғады. Біздің тыңдаушыларымыз, мамандарымыз, семинарға қатысушылар қызу пікірталас өткізе білді. Отандық мамандар жайылымдық жерлерді зерттеуге, жайылымдық жерлерді бағалауға және талдауға арналған өз ұсыныстарын ортаға салды. Жайылым жерлерді түгендеу және бағалау бойынша семинар Қазақ ұлттық аграрлық университетінің базасында өтті. Мұндағы негізгі мақсат жерді қашықтықтан тексеріп отыру үшін геодезиялық жүйелерді дамыту. Мұндай инновациялар сандық технологияларды қолдану мен инженерлік геодезиялық және топографиялық зерттеулер жүргізуге көмектеседі. Бұл акция агроөнеркәсіптік кешенді сандық жүйеге көшіру бойынша елбасының тапсырмасы аясында өте маңызды. Бағалау әдістерін түзету, географиялық ақпараттық жүйелер жобаларын құруға, жерді қашықтықтан тексеруге арналған инвентарлық әдістер туралы ортақ пікірге келдік. Инженерлік геодезиялық зерттеулерді, топографиялық зерттеулерді қолдану әдістері де ортаға салынды. Семинарды ауыл шаруашылығы министрлігінің танымал ғалымдары, сарапшылары және жайылымдарды басқару ғылыми зерттеу орталығының өкілдері жүргізді. Ауыл шаруашылығы саласының мамандары, менеджерлер мен облыстық департаменттердің өкілдері, қазіргі ғалымдар жайылым жерлерін талдау, жемшөп жинау және аумақты қашықтықтан тексеру және диагностикалау бойынша мол мағлұмат алды деп ойлаймын. Семинарға қатысушылар жайылымдар мен мал жаюдың жай-күйін бағалауға қажетті диагностикалық амалдарға машықтанды. Сонымен қатар олар сандық технологияларды пайдалана отырып, карталарды құрастырудың әдістерін білді. Қазақ ұлттық аграрлық университетінің ректоры семинарға қатысушылардың ақшқа баруына мүмкіндік туғанын, онда семинарда білген түйгендерін тәжірибе ретінде іске асырып көруге болатындығына тоқталды. Қазақстанға оралғаннан кейін жайылымдық жерлерді түгендеу және бағалау мәселелерін шешу бойынша жұмыс жүргізіледі. Яғни еліміздің әр өңіріндегі жайылымдарды картаға түсірудің жаңа құралдарын белсенді пайдалану кезеңі басталады. Organic Future форумында жаһандық проблемалар қозғалды. Атап айтқанда, еліміздегі және жер әлемдегі халықтың денсаулығы талқыланды. Іс-шара шеңберінде заңнама және табысты органикалық жобаларды таныстыру мәселелері де көтерілді. Ұйымдастырушылар Органикалық Қазақстан қоғамдық қоры және Алматы қаласының ауыл шаруашылығы және ветеринария басқармасы. Бүгінгі шараның басты мақсаты Алматы қаласында өткізілуі себебінің бірі бұл органикалық өнімдердің дамуы Алматы қаласының аймағында бірінші рет өтіп жатыр. Осы шара өзінің дәстүрге айналады деп біз болжаймыз. Органикалық өнімнің оның қолдануы болашақта зор деп ойлаймыз.
Ет өндірішілер одағының төрағасы органикалық өнімдерді өндірішілердің орталықтандырылған көмекке мұқтаж екенін, нақтырақ айтқанда еуропалық нарыққа шығуға қолдау көрсетілу керек екенін алға тартады. Өткен экологиялық таза өнімге деген сұраныстың өсу үрдісі өте қарқынды. Все прекрасно понимают то, что ты кушаешь. Әргім сапалы азық түрлерінің денсаулық кепілі екенін жақсы түсінеді. Сондықтан адамдар таза өнімдерге өте көп ақша жұмсауға дайын. Осы тұста фермерлерге заман талабына сай бағытта жұмыс істеу үшін техникалық және технологиялық тұрғыдан дұрыс бағдар беруіміз керек. Қазіргі уақытта Қазақстанда ауыл шаруашылығына қажетті 217 миллион гектар жер бар. Оның 100 миллионы ғана пайдалануда. Органикалық өнімдер тек 300 мың гектарға ғана егілген. Біз жалпы ауыл шаруашылық саласында аграрлық секторда 185 мың агроқұрылым жұмыс жасайды. Оның және 1,6 миллион үй шаруашылықтары. 185 мың агроқұрылымның 177-сі ол мына шаруа қожалықтары. Сол 177 мың шаруа қожалықтың 29 шаруа қожалығы ғана бүгінгі кезде органикалық өнімнен шетелге экспортқа шығарып отыр. Өздеріңіз көріп отырсыздар, бүгінгі кезде жалпы біз дефицит деп айтамыз. Бүгінде әлемде 1 миллион 280 мыңнан астам ауыл шаруашылығы тауарларын өндірушілер бар 170 мемлекеттен. Оның ішінде фермерлік шаруашылықтардың 1% ғана органикалық өнімдерді өндіруге бағытталған. Бұл ойландыратын мәселе. Кім ақпаратқа қанық сол әлемді білейді деген ұғым бар. Осындай айдармен Алматыда агросаммит өтті. Шараға зерттеу орталықтарының мамандары, іскерлер, фермерлер, сонымен қатар ауыл шаруашылығы министрлігінің өкілдері қатысты. Орталық азиялық агротехнологиялық саммит бұл әлемдік деңгейдегі мәжіліс алаңы. Тілшіміз Назгүл Камали жетекші сарапшылар мен тәжірибелі мамандардан аграрлық бизнестің келешегі туралы сұрады. Апорт Алматының бренді болғанда болады береді және ұзақ жылдар, тіпті жүздеген жылдар осы бағытынан таймақ емес. Өткені қала маңында бағбандықтың барлық заманауи талаптарына жауап беретін үлкен алма бақтары жұмыс істеп тұр. Аумағы 70 гектар. Тамшылатып суарудың заманауи технологиясы, жеміс сақтау орны және алма өңдеу цехы бар. Алманың 12 түрі өсіріледі. Apple World шаруа қожалығы Алматы тұрғындарының сұранысын толықтай қанағаттандырмақ. Бұл шаруашылықтың ауқымы таңғаларлық. Мұндағы барлық жұмыс жоғары деңгейде жасалып жатыр. Бұл алма өсіру ісінде үлгі тұтатын кәсіпорындардың бірі деп есептеймін. Қазақстандық бағбандар көп ұзамай G47 мүмкіндіктерін қолданатындығын көргім келеді. Ол бақшаларда инфекциядан қорғауға көмектеседі. Мен Алматы апортын өте жақсы көремін. Өкінішке орай әзірге барлық түрлерінің дәмін татып көрген жоқпын. Бірақ көп ұзамай ол апорт сұрыптарының дәмін тату бұйыратынына күмәнім жоқ. Джинаро Фазио 2-ші орталық азиялық агротехнологиялық саммитқа қатысу үшін Алматыға арнайы келген. Бірақ Ақштан келген мейман баяндама жасағанға дейін алма бақтарын өз көзімен көруді ұйғарды. Шаруа қожалығында шетелдік қонақ пен кәсіпорын басшысы тәжірибе алмасты. Очень рады его встречать здесь. Мейманды осында қарсы алғанымызға қуаныштымыз. Ол бізге бактериялық күйікке төзімді қорларға, әртүрлі ауруларға қарсы тұруға мүмкіндік беретін қызықты әрі пайдалы ақпаратты берді. Өйткені елімізде, әсіресе Қазақстанның оңтүстік аймақтарында бактериялық күйіктің пайда болуы үлкен мәселе. G41 тұқымы Алматыда алма ағашы сыларының негізінде алынған және бұл біздің климаттық жағдайымызға бейімделген дегенді білдіреді. Бұрынғы M9 тұқымының ескіруіне байланысты G41-ді белсенді пайдалануға енгізу мәселесі өзекті болып тұр. Германия, Оңтүстік Корея, Жапония, АҚШ, Қазақстан – бұл 2-ші орта азиялық агротехнологиялық саммитке келген қонақтардың толық тізімі емес. Бұл іс-шара халықаралық деңгейдегі оқиға. Бас қосуға ұйытқы болған Қазақ ұлттық аграрлық университетінің агротехнологиялық хабы. Ең бірінші агротехнологиялық хабта бізде жаңа техника, технология болатын болса, инновация болатын болса, ал енді әр сала бойынша, су ресурстары бойынша, жер ресурстары, мына климаттық риск саласы болатын болса, осы мәселелер қалай шешілу керек. Соны нақты біз жоспарымызда анықтап отырмыз. Саммитке қатысушылар агроөнеркәсіптік сектордың көптеген мәселелеріне тоқталды. Олардың арасында жердің тозуын бағалаудың заманауи әдістері, сүт өнімдерінің сапасын арттыру және бактериялық күйіктерге төзімді тамырлар.
Негізі, бұлай енді бәрімізде ауыл шаруашылығы арасында жұмыс істеп жүргендіктен, бұл мәселелерді біз көптен білеміз. Мысалы, бүгінгі саммиттің жұмысы, меніңше, өте сондай маңызды. Өйткені бұл жерде біріншіден шетелден келген қонақтар біздің Қазақстанның сондай әлеуетін, сондай мүмкіншілігін көріп жатыр. Біздің жасыратын жоқ, біздің елімізде көптеген жайылымды жерлер бар. Бұл саммит сіздің еліңіздегі аграрлық секторды коммерцияландыруға бағытталған үлкен қадам. Іс-шара бірегей, себебі мұнда ауыл шаруашылығымен тікелей байланысы бар адамдар жиналды. Талқылаулар мен пікірталастар арқылы барлық қонақтар мен қатысушылар күн тәртібіндегі мәселелер бойынша ортақ шешімге келеді деген үміттемін. Мен осында келгеніме өте қуаныштымын, өйткені саммитте коммерцияландыру мәселелері талқыланды. Егер Қазақстан бұл бағытта қозғалыс жасаса, онда жақсы нәтижелерге қол жеткізеді деп ойлаймын. Су және жер ресурстары, олардың әлеуеті барлық фермерлерді алаңдататын ортақ проблемалар. Сондықтан ұйымдастырушылар ауыл шаруашылығы министрлігі, ЮНЕСКО, несие корпорациялары, сондай-ақ салалық кәсіподақтар мен шаруа қожалықтарының өкілдерін жалпы алғанда агросекторға қатысы бар барлық мамандарды жинаған. Көп көкейкесті мәселелер, ойдағы жүрген мәселелердің барлығы көтерілді. Біз үшін бұл өте қажет, өте орынды деп. А если осындай мемлекет көлемінде көңіл бөлініп отырса, осыған қаражат уақытысында беріліп отырса, біздің істейтін жұмыстарымыз алда деп ойлаймын. Ұлттық аграрлық университетінің жанынан құрылған агрохаппан, бүгін біз меморандум, осының алдында меморандум отырып, үлкен жұмыстар жасап жатырмыз. Саммит барысында агроөнеркәсіп кешенді қаржыландыру және дамыту, сондай-ақ ауыл шаруашылығын сандық жүйеге көшіру мәселелері талқыланды. Бұл саммит жыл сайын қарқын алып, өткірде өзекті проблемалар талқыға түсетін алаңға айналды. Ал Қазақстан әлемдік азық-түлік қауіпсіздігін дамытуға қандай үлес қосып келеді? Бұл сауалды бүгінгі сұхбат берушімізден сұрақ берейік. Саламатсыз ба? Бұлхайырова Жанна Серік қыза. Туған күні 1985 жылдың 28 қаңтары. Туған жері Ресей Федерациясы Ленинск-Кузнецк қаласы. Білімі Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университеті, Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университеті, менеджмент мамандығы бойынша PhD доктор. Жұмыс орны Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университеті, менеджмент кафедрасы. Өмірлік ұстанымы тек қана алға. Сізге қоятын алғашқы сұрағым, әлемдік ауыл шаруашылығындағы Қазақстанның орны қандай? Сельское хозяйство играет значительную роль в экономике. Ауыл шаруашылығы Қазақстан экономикасында маңызды рөл атқарады. 2010 жылдан бастап ауыл шаруашылығының үлесі 5%-дан аспайды. Салыстырмалы түрде алып қарастырсақ, 2005 жылы ол 6.4%-ді құрады. 2010 жылы бұл көрсеткіш 8.2%-ға жетті. Экономика саласында жұмыс істейтін 8,5 миллион адамның 16% ауыл шаруашылығында. Бұл секторды дамыту факторларының бірі әрине халықаралық ынтымақтастық болып табылады. Негізгі серіктес Канада, климаттық жағдайлар ұқсас болғандықтан аграрлық секторда екі жақты ынтымақтастық үшін айтарлықтай әлеует бар. Әсіресе мал шаруашылығы, өсімдік шаруашылығы саласында. Канадалықтардан үйренетін нәрсе көп, мәселен, ауыл шаруашылығы өнімдерін қайта өңдеу бойынша. Канададан өткен жылдары 12 мыңнан астам ірі қара мал әкелінді, сондай-ақ Эстониямен арада серіктестік жөнінде келісім бар. Эстонияның Қазақстандағы елшісінің сөзіне сенсек, қазақстандық астықты экспорттық хабтар арқылы қабылдауға дайын екенін айтты. Сонымен қатар Қытайды да ерекше атап өтуге болады. Қытайда 40 миллиард доллар қаржысы бар Жібек жолы деп аталатын қор жұмыс істейді. Сол қордың қаражаты арқылы Қазақстан агросекторын қаржыландыру көзделіп отыр. Қазақстандағы жалпы тауарларды, оның ішіндегі ауыл шаруашылығы тауарларын экспортқа шығаруда агросектор бастапқы рөлге ие болу керек деп елбасымыз атап өткен болатын. Осы жөнінде не айтасыз? Қазір біз қандай жетістіктерімізбен мақтана аламыз? Я Нұрсұлтан Назарбаев өз жолдауында Made in Kazakhstan брендімен экологиялық таза өнімдерге назар аудару қажеттігін баса айтты. Ол үшін тиісті шаралар қабылданып, инфрақұрылым дамып жатыр. 2016 жылдың ортасынан бастап Қазақстан органикалық өнімдер туралы заң енгізді. Осы заңға сәйкес, егер сіз органикалық өнімдерді шығаратын болсаңыз, экологиялық таза өнімдерді өндірудің заңды, экономикалық, ұйымдастырушылық негіздерін реттеуге тиіссіз. Студиямызға келіп, ой бөліскеніңізге рахмет. Алдағы қызметіңізге сәттілік тілейміз.
Құрметті көрермендер, осымен бүгінгі бағдарламамыз аяқталды. Келесі жүздескенше аман сау болайық.